аш қарынға жеуге болмайтын өнімдер бәліштер селқостыққа орындырады. Ситрустар гастритке бастайды ал сүт қосқан кофе бүйрекке тас жинайды таңғасты тастама деп айтқан бабаларымыз көреген болған дегенмен таңертең қалай тамақтанамыз дұрыс тамақтануға көңіл бөлеміз бе ашытқы олар асқазан газдарын көбейтеді ішіңіз кеуіп өзіңізді жағымсыз сезінесіз сондықтан аш аштытылған қамырдан жасалған өнімдерді жеу асқазанға зор салмақ салады йогурт бұл не тамақ оның құрамындағы пайдалы бактериялар ас қорту жүйесіне үлкен көмекші ал егер осы көмекшілер аш асқазанға түссе онда оларды асқазан сөлі жұтып қояды да ағзаға еш пайдасы болмай қалады сондықтан аш йогурт жеу зиянды болғаннан гөрі пайдасыз әрекет екенін ескере жүріңіз оны тек тамақтанып болған соң ғана жеуді әдет ету керек кофе кофеин асқазанға түскен кезде оны беймаза күйге түсіреді есесіне ол асқазан сөлім бөле бастайды егер дереу басқа тамақ іжемесе онда кофе асқазан шырышын кеміре бастайды бұлай жалғаса берсе асқазан гастритке шалдығады оның үстіне кофеин өтті де түршіктіреді өт жиырылып тамақ қорытуға қажетті бөлігін бөледі егер қорытатын ас таппаса ол ағзада айналсоқтап жүре береді кофені сүтпен жұмсартуға болады дегендерді де ренжітуге тура келеді шай мен кофенің құрамындағы тұтқыр заттар сутегін нәруызбен байланысқан соң тас болып бүйрекке жиналады қант тәттілерді және тәтті бөлетін жемістерді де жеуге болмайды банан сияқты қант асқазанда дереу қортылады сосын ұйқы безін мазалайды ұйқы безі инсулин бөле бастайды қан құрамындағы қанттың деңгейі күрт төмендеп кетеді сол себепті адам селқос бола бастайды алмұрт ата бабаларымыз алмұрт таңертең у кешке бал деп бекерге айтпаса керек алмұрттың құрамында ірі жасынық мол ол асқазанның нәзік құрылымына залалын келтіреді әсіресе өте тығыз алмұрттар қауіпті олардың бойында жасынық шектен тыс көп құрма оның құрамында ұзақ қорытылатын талшықтар көп ол асқазан мен ішектердің жұмыс тәртібін тежейді әсіресе қатты шырыштылған құрмаларда мұндай талшықтар көп кездеседі құрметті көрермен бүгінгі назарларыңызға ұсынған ақпарат пайдалы болса арнаға тіркеліп қоңыраушаға басуды ұмытпаңыз бұл мені одан сайын пайдалы ақпарат жасауға шабыттандырады